Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Сіздермен бірге Раха Блокс. Иә, достар, біз бүгін Roblox жалғастыратын боламыз. Көріп тұрғандарыңызда, біз бүгін Побег из Игра в кальмара, иә, алдыңғы бөлімде біз ойнағанбыз бірінші бөлімін, иә, достар. Мына төбеден фок етіп, оң жақта монитордың төбесіне шығады, соны көріңіздер обязательно. Фок, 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 бірінші бөлім көріңіздер обязательно. Біз алдыңғы бөлімде бір роботты жеңдік. Бүгін білмеймін, қандай режим болатынын, қандай соғыстар болатынын. Да, достар, сіздер лайк басып, арнама жазылыңыздар. Давайте, достар, 500 подписчикке жеткізейік. Біз видеомызды бастаймыз, кеттік. Так, мынау не бәле? Ей, мен қайда түсіп кеттім? Так, мынау не бәле? Ой, бұл мыналар слишком көп. Ана не бәле екен, көреміз. А, ема, мыналар мықты екен ғой, достар, оказывается. Не бәле, көреміз не шығатынын. О, нормально, достар, бізге көптеген тиындер берді. Так, кеттік. Мынаның үстіне шыға алмаймыз, білмеймін, походу біздің жолымыз мына жақта. Оф, шаршатып жібердіңдер ау сендер. 25 дейді. Ойбой, достар, ау, жаман тиді ау. Мынаны өлтіру керек бізге, осьминогты, слишком уроны мықты екен. Ай, деп жөтелген дауыс шыға ма, бірдеңке ғой, кычиң деген. Так, 464 теңгем бар. Так, мынаны қосамыз, керемет. Иә, бізге мына жаққа бару керек. Так, все, мынаны басамыз, достар. Так, қай жердің жолы ашылды бізге сонда? А, типа лестница ма? Зачем бізге лестница? Былай ақ түсе саламыз ғой. Так, мынаны қосамыз, походу, достар. Мынау не бәле? А, түсіндім. Сонда не ашылды? А, түсіндім, достар, түсіндім, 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 түсіндім. Все, енді былай барсақ болады. Мә, мынаны қалай аламыз? Керек те емес, құрсын. О, охранник тұр ғой мында. Мынау не бәле? Мынаны қосайықшы. Мен не бәлені қостым? О, бәрекелді. Так, бірінші мынаны ұрамыз. Ай, менің жаным азайып жатыр. Так, мынаны ұрамыз, ұрамыз. Ай, күшейіп кетті мыналар. Енді мыналар, давай, давай, мә саған, мә саған, мә саған, мә саған, мә, мә. 604 теңгем бар, нормально, достар. Біз жанымызды толтырмасақ болмайды. Сендер вообще керек емессіңдер. Шайқаспасақ болады, достар, слишком уақыт ұстайды. Лучше сендерді ұру керек еді. Так, чекпоинт алынды. Мынау вообще не шарю, достар. Так, ага, мында еще лестница тұр. Ей, не болып кетті? Не болып кетті мынау? А, еще төбесіне шығамыз. Ага, так, че-то логично. Логично ма мынау или нелогично ма, достар, түсінбей тұрмын. Қазір көреміз. Мына бүйтеміз онда, қараңыздар, достар. Полный ана жаққа жібердім. Екінші этажға көтерілеміз, походу, достар. Так. Айттым ғой. Ана супер ящикті алып көреміз. Үхі. Пүхі дей ма? Еще мына жақта бар екен супер ящиктер, достар. Мә, мынаның жаны көп қой. О, 917, достар, давайте лучше осыны. Так, все, контрольная точка келдім. Мен сатып алатын заттарым бар. Маған бір здоровье керек еді. Урон, скорость атаки. Урон керек бізге. И множественное денег. Комбо удар. Ладно, мынаны ала салайық. Ақша жетпейді. Все. Керемет, рахмет. Мен жаным уже толып тұрды, қараңыздар. Анимация кетті. Быстрее сюда! Кукла играет не по правилам! Айбы, Чтобы мына пройти кукла. весь путь, нужно прятаться за зелеными укрытиями. Нам сюда! А, ана жасыл артынан тығыламыз, анау көзіме лазер атады, короче, біз тығылатын боламыз сол жерден. Все, түсіндім. Қараңыздар. Ай! Ай! Е, мына жалмауыз тигізіп отыр ғой менде. Хә, тигізе алмайсың. Хажимари, хажимари саған. Ай, ай! Хә, тигізе алмайсың, ә? Давай, давай, давай. Енді мына жаққа. Е, мына итереміз еще, достар, қараңыздар, зор істеп қойған, ә? Маған ұнап жатыр мына режим. Ай, ай, ай. А! Шекпас, жете алмай қалдым. Кетіп қалған қарасаңызшы, достар. Сауап деді саған. Не дейді? Дум бум дейді. Так, мынаны итереміз. Итереміз, итереміз, итереміз. Итереміз, итереміз. Ля-ля. Эй, давай. О, немене бәле? Жоқ, достар, қуама, тез-тез апарып тастай берген ес. Тоқтауға секунда жоқ немене? Қуады, достар. Қазір бітеміз онда. Ай, шақпас. Сонда да тигізеді, қараңыздаршы. Точность, точкасына тигізеді. Үлгердім. Тигізе алмайды. Так, мынаны қосамыз. Ойбай. Жоқ, Бангли слишком өтірік болып кетті, достар, өтірік ол. Так, енді мынаған. Так, былай. Так, жүгіреміз, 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 жүгіреміз. Болды. Ай, достар, мынау слишком жай секіреді. Еще мына жақтан бастап жатырмын ба? Ай, достар, не мынау вообще? Хотя ойын тема қызық па дедім ғой. Мынау ұнады, достар, сіздерге ұнады ма? Еще надо до конца апаруым керексің ғой, ой, тоба. Жалмауыз ғой мынау. Үлгермейсің. Так, мынаның артынан тығылдым. Мынаны ашамыз. Наконец-то басқа жерге келдім, достар. Менің номерім нөл он бес екен. Алдыңғы бөлімде сразу бәрін ұттық қой. Мынау не вообще? Ей? А, анимация кетті. Ей, сетка, кім жауып қойды? Ей? А, противогаз, кислота. Дем жетпей қалды маған. Чекпоинт. Ей, мында кімдер тұр? Эй, мына ауыз ашылып қалыпты. Добро пожаловать в Ух ты. игру Третий лишний. Правила простые. Будет оголосовано число, и вы должны собраться в комнатах командами, равными этому числу. Ема, достар, білесіздер ма? Сіздер ойнап көргенсіздер ма Игра в кальмараның? Короче, наха екі адам, либо үш адам кіріп кетуі мүмкін, да? Кукумо, ки-, размер 3 дейді. 3, 3, кеттік. Ей, мынаны шығарып жібер. Мынаны шығарып жіберейік. Өлә, мынау кіріп кеткен несі? Достар, мына бала кіріп кетті ғой лишний. Ебай. Жоқ, қуады мынау, походу. Мә, достар, мен ананы жауып қоюым керекпін ғой. Қалай болды, түсінбедім. Так, өте қызық екен. Шын мәнінде игра в кальмара болып жатыр. Үш адам. Үш адам. Мә, мен ана жаққа кірейінші. Мен. Мынаны кіргізбеу керек. Болды, мен кірдім, достар, наконец-то. Үшеу. Мына боттар ма? Бірдеңке деймін, походу, бұл жерде игроктар жоқ, достар. А, мыналарды өлтіріп тастады. Так, екінші раунд. Бұл жерде точно екеу болуы мүмкін. Кеттік, екеуміз барамыз бірге. Тек түрің серьезный сияқты ғой. Жақсы ойнайтын сияқтысың сен. Алтау! Серьезно? Няха келіңдер, няха, няха. Үшеу, төртеу, бесеу, алтау. О, керемет. Еле, анда бір... А, бұл басқа игрок. Біз алтауымыз. Хе-хе. Алтау, алтау. Мен мына жерде серьезный ортада тұрайыншы, бастық болып тұрамын. Хе-хе, қараңыздар, достар. Біреу ауыздары ашық, біреу серьезный, біреу жыланып отыр ғой. Так, последний шығар, надеюсь, мынау. Мынаның аузы ашылып қалыпты ғой. А, деп ше. Так. Екеу дейді, екеу, екеу, екеу. Екеу, мен саған барам, мен саған барам. Мына жалмауыз қуа ма? Аняқа, мен барам, мен барам, мен барам. Давай, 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 давай. Эй, хорош, тірі қалдық екенбіз, досым. Қатаймайды конкретно. Мен подписчиктерім, сенің басың деу ма не сонда? Менің басым кішкентай ма? Все выжившие, готовьтесь к следующей игре. Бұл аяқ сек-сек па? О, достар. О, мынаны өттік қой біз алдыңғы бөлімде. О, міне, наконец-то маған мынандай нәрсе берді. А, мынау слишком қиын. А, еще ана жерден келемін ма? База жоқ. А, ай. Достар, мынау қиын. Қиын. Ай. Уф. Достар, сіздер үшін бәрін дайынмын. Мен секірем. Сіздер үшін, достар. Ай. Ничего, біреу жанды алады. Ай! Түсіп кетейін дедім. Жарайды. Давай, давай. Уф, өттім, достар. Қиын екен. О, екі жүз қырық жеті. Тағы мынандай мыналармен қырыла салайын. Мә, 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 мә. Мә, мыналар мықты болып кетті, достар. Ай. А, мынау бар еді ғой менде. Қайдан бомба? Мына жерде не қайда? Ха, екеуі қалды. Наконец-то, достар, наконец-то. Ой, кет шығар. Нервыма тимей. Так. Мына бәрін бұзайық. Кассета дейді, кассета деген не бәле? Алсақ. Так. Анимация кетті, достар. Мынау ма, стеклянный? Ты где был? Игра уже началась. Надо добраться на ту сторону, прыгая по правильным платформам. Мә, достар, мынау қиын точно. Мынау точно қиын. Жарайды, достар, сіздер үшін бірінші адам. Ужимание, ужимание, достар. Значит, бір попытка. Мынау, мынау. А, неге ол, неге ол, неге ол? Жарайды. Бүйтеміз онда. Мынаған, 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 мына басы қарап тұрғандар. Мынау не бәле? Ой, мынау оңай онда, значит. Хе, изи. Ей, жындамын ба, жындамадым. Көре алмай жатыр ғой, жалмауыз. А, жалмауыз жетпей жатқан осы екен. Жетпей жатқан осы бәле екен. А, жетісіп кеттім, достар. Аттап аттап кетіп қалсам, ана жерге барып аламыз. А, ой, мен номад десем сары екен ғой, болды. Ей, не болып кетті? Бак болып қалды ғой. Айбай, Арам анау. Өттім, достар. Так. Не бересің маған? Мынау не бәле? Осы бәлені ала салайық. Ого, 45 дейді ғой. 45 дейді, 45. Давай, давай, давай. Мына кішкентай лавалар жаман мықты екен. Қақып баратсың. Ал, ұтып шықтым ғой мынаның бәрін. Так, анимация кетті. Смотри, проход завалило. Да. Для начала надо активировать слив, чтобы убрать кислоту с пола. Слейте дейді. Түсінікті. Түсінікті. Бізге онда бүйтеміз. Бүйтіп барамыз. Барған кезде мынаған шығамыз. Ой, бұл. Так, өтіп кетеміз де, X-ті басамыз. Мына жаққа секіреміз. Мына жерден өтеміз. Мынаны басамыз. И ана көкке барамыз. Хе, изи ма? На секунду, о, достар. Так, мынаның бәрін ағызып бастадым. Монстр шығатын сияқты. Прыгай вниз. Қойшы, өліп қаламын ғой. Жындысың ба? Серьезно айта салдым ма? Ой, кішкентай екен ғой. Неплохо, неплохо. Так, чекпоинт аламыз, походу. Керемет. Қараңыздар, достар. Мына бәле бұзылмай ма? Бұзылмайды ғой. О. Так, достар, давайте екінші бөлімді осы жерден аяқтаймыз. Өте қызық болды. Үшінші бөлімді күтіңіздер, достар. Игра в кальмар әлі жалғасады. Иә, достар, көп көп рахмет. Лайк басып арнама жазылыңыздар. Давайте, достар, сау болыңыздар.